Желтоқсан айында Ұлттық банк жеті қазына деген атаумен тиындар топтамасын айналымға шығарады. Хазірге 100 теңгелік тиынның 3,5 миллион данасын дайындау жоспарланған. Оларды қазақстандықтар төлем құралы ретінде қолдана береді. Сондай-ақ нумизматтарға арналған коллекциялық үлгі де бар. Әріптесім Нұршапағат Несіпбаев рет-ретімен айтып берсін. Жеті қазына топтамасының айналымға шығуын асыға күтіп жүргендердің бірі Валихан Бахреддинов. Оның нумизматикаға әуестігі 10 жыл бұрын 13 жасында басталыпты. Жеке топтамасындағы алғашқы жәдігер Әл-Фараби бейнеленген 1999 жылға 500 теңгелік купюра. Соңғысы Конституцияның 25 жылдығына арналған коллекциялық тиын. Бұдан бөлек жас нумизмат мерейлі даталарға орай шығарылған ақшаларды да жинайды. Мен коллекцияны өте аса маңызды айтатын нәрсе бұл Қазақстан 4 теңгесінің 20 жылдығына арналған шыққан банкнота. Бұл Әл-Фараби мен бұл Қазақстанның ең бірінші теңгесі 2010 жылы шыққан 500 ақ данасы бар, бұның соның біреуі осы. Валихан жеке топтамасындағы тиын мен банкноттардың кейбіріне тегін қол жеткізсе, енді бірін сатып алған. Мәселен, тәуелсіздіктің 10 жылдығына арналған тиынның бағасы 6 жыл бұрын 100 мың теңге болыпты. Рас, жыл өткен сайын бұл бағаның өсетіні анық, алайда нумизмат топтамамды сатпаймын дейді. 2001 жылы шыққан монета, керемет монета, бұл өзі таралымы 1000 ақ дана. Сондықтан 1000 дананың ішінде біреу осы тұр. Әрине, бұл біздің мемлекетіміздің тарихы, еліміздің өте маңызды парақтардың бірі, сондықтан бұны сату деген ойымда жоқ. Бұл тек қана өзім үшін сақтап жүрген, жинап жүрген бағалық құнды заттар. Жеке топтамасының есебінен болашақта пайда табуды көздейтін нумизматтар да бар. Олар негізінен инвестициялық тиындарға әуес келеді. Еліміздегі мұндай алғашқы тиындар 1996 жылы Жібек жолы деген атаумен айналымға шықты. Ал 2009 жылы нарықта алтын және күміс барыс пайда болды. Биылдан бастап ондағы жазулар латын графикасымен таңбаланады. Бұл тиындар ұзақ мерзімді инвестицияға арналған. Егер алтынның бағасы көтерілсе, Ұлттық банкке келіп, өз тиыныңызды өткізе аласыз. Металдың салмағына орай ақшаңызды аласыз. Атап өтетін жайт, инвестициялық тиынды жасауда таза алтын қолданылады. Бұл тиындар үшін қосымша құн салығын төлеудің қажет жоқ. Оның үстіне бұл легитимді өнім, яғни шекара асқанда ешқандай кедендік баж салығын төлемейсіз. Елімізде алдағы уақытта тәуелсіздіктің 30 жылдығы және ғарыш тақырыптарына арналған коллекциялық тиындар топтамасы шығарылады. Соңғысын шетелдік нумизматтар жоғары бағалайтын көрінеді. Жалпы Қазақстанның теңге сарайы әлемдегі үздік кәсіпорындардың санатында екен. Мәселен, табиғатта сирек кездесетін тантал металынан жасалған тиындар бізде ғана өндіріледі. Мы были удостоены 23 номинации. Біздің коллекциялық тиындар халықаралық байқауларда 23 номинацияға ие болды. Олардың арасында үлкен жеңістер де бар. Мәселен, жолбарыс тиыны 2010 жылы Канберрада 2-1 номинацияға ие болды. Олар әлемнің ең әдемі тиыны және әлемдегі технологиясы ең күрделі тиын. Дауыс беру құқығы тек сарай директорларында бар. Біз 50 дауыстың 48-ін алдық. Если смотреть на статистику продаж, егер статистикаға қарасақ, шығарылған коллекциялық инвестициялық тиындардың 98-100% сатылған. Бұл Қазақстанда аталған тиындарға деген сұраныстың бар екенін көрсетеді. Тираж 1000 мен 3000-нің аралығында. Соңғысы 3000 данамен шығарылды. Олардың барлығы дерлігі айналдырған 2-3 күннің ішінде сатылып кетті. Бағасы айтарлықтай қымбат емес незіл бір тиынның 100 мың данасы да бірнеше күннің ішінде өтіп кеткен. 2018 жылдан бастап шығарылатын мельхиор металына да сұраныс жоғары көрінеді. Осыған байланысты Ұлттық банк болашақта коллекциялық және инвестициялық тиындардың тиражын ұлғайтуда жоспарлап отыр. Нұршапағат Несіпбаев, Жандос Сұлтанғазы, хабар 24.